Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләребез. Эфирда безнең вакыт тапшыруы, студияда Альбина Шәйхетдинова. Алдагы минутларда. Әнием кочагында. Шул исемдәге кишәдә Муса Җәлил исемендәге китапханәдә күп балалы ханымнарны зурладылар. Күңелендә җәй яшәүче шагыйрә Әминә Гайфуллинаның тәүге китабы нәшер ителде. Ак калфактан Гөбәдия. Республиканың татар хатын-кызлары ишмасы Миллиош Лаурыпсыга багышлап усталык дәресе бирде. Ноябрь ахырында илдә әниләр көнен билгеләп үтү традицияга керде. Әле яш бәйрәм 1998 елдан алып кына бәйрәм итәбез. Бу датаның максаты хатын-кызларга карата хөрмәтне арттыру, гаиләне ныгыту, әниләрнең тормышта иң кирәкле кеше булуларын искәртү. Республикада бу бәйрәм уңайыннан күп балалы әниләрне ана даны билгесе белән бүләкләп киләләр. Быел Ижевскидан аңа 10 хатын-кыз лаек булды. Башкаланың Муса Җәлил исемендәге китапханәсендә «Әнием кочагында» дип исемләнгән чара узды. Удмуртияда 10 еллык ана даны билгесе булдырылып, аңа 4-5 бала тәрбиялеүче хатын-кызлар тәкъдим ителә. Быел республика башлыгы 68 анага хөкүмәт бүләге тапшырды. Моңа лайык булуыны расларга да кирәк. Ананың тәрбия нәтиҗәсе күз алдында булырга тиеш. Әйтик, балаларның укуда, спортта, иҗатта ирешкән уңышларын раслаучы диплом һәм мактау кагазлары. 5 бала анасы Ләйсән Газизова да аларны туплап килә. Ана даны билгесе лайыклы ялга чыккарда ташламаларга юл ача. Әмма Ләйсән өчен иң мөһиме кыз улларының әйбәт кешеләр булып үсүе. Безнең гаиләдә тырышабыз аларга ислам диненең нигезләренә бирергә, Коръан дәресләренә бирергә, Коръан буенча яшәтергә, өйрәтергә, ничек яшәргә Коръан буенча. Соңнан без аны күркәм әдәпләргә өйрәтәбез. Әнине, әтине хөрмәт итү. Табак савытына юам. Мин балаларны карыймын. Занятия устырырга булышам. Тәртип ясыйм. Өч малай, ике кыз бер-берсенең үкчәсенә басып үсеп килә. Әниләр әйтүенә караганда, аларда җаваплылык та, туганлык хисләре дә көчле. Ижевскның Ленин районы күп балалы гаиләләргә иң байы. Ноябрь аенда аларның саны 1035-кә җиткән. Әнием кочагында кичәсенә татар гаиләләрен дәшкәннәр. Рафина Гәрәева 7 бала анасы. Безнең гаиләдә 4 малай, 3 кыз. Вот. Мәктәп балаларым әле. Әйе, 4-се укыйлар, 3-се минем белән бергә. Садикка була йөрмиләр, үзем үстерәм. Әтисе дә булыша бергә. Балалар, ул балалар да булыша бергә үстерәбез. Минем 3 малаем бар. Огысына Айнурга 13 яш тулала бирса декабрьдә. Айдарга 12 яш и Бәлекәенә Әлишерга 5 яш тула. Вот. Бер үзем тәрбиялеймен мин аларны. Вот, ирем белән айрыштык. Вот, и үзем инде әнитәм тәрбиялеймен, әни белән әти булышы бар инде. Удмуртияда күп балалы гаиләләргә социаль ярдәм турында махсус закон бар. Аның нигезендә шәһәр транспортында йөрү, мәктәпләрдә төшке аш, дарулар бушлай, торак коммуналь чыгымнарына ташламалар бар. Районда күп балалы әниләр өчен шатлыгыңны уртаклаш, кыйынлыкларың турында сөйлә исемле клуб та бар. Ул 3 айга бер җыела. Приглашаем в основном новеньких, которые вот-вот получили статус многодетных и многое чего еще не знают. Сложно ориентироваться в законодательстве, не знают, куда пойти, в какие двери постучать. И вот самое главное, что мы говорим, вот запишите несколько раз, запишите наши телефоны. Потому что в жизни очень сложно бывает. Вы в любой момент можете подойти. Чем можем, поможем. Бу кичәдә кыйынлыклар турында сүз кузгатмадылар. Күп балалы әниләрен тәбрикләделәр. Үзешчән сәнгать осталары аларга җырларын багышлады. Китапхана хезмәткәрләре чараны татар гаиләләре бер-берсе белән танышсыннар, әниләр балаларын тәрбияләүдә гореф-гадәтләребезне онытмасыннар дигән теләк белән дә оештырганнар. Алдагы сюжетыбыз герое дә әни кеше, Әминә Гариф кызы Гайфуллина. Шагыйрә дә аның иҗатында газиз аналарга, аталарга иксез чиксез хөрмәт, ярату зур урын алып тора. Аның «Күңелемдә минем җәй яше» исемле тәүге китабы нәшер итү алдында. Ноябрь аенда аңа 80 яш тулды. Тапшыруыбызның иҗат төркемендә аны юбилей белән тәбрикләп, китабы чыгу шатлыгын уртаклашып кайтты.
Әбесінің илхам келген мезгілләрі, кішкіне Артур қымышауларға тілемегендей, шешеклерін қорқып қына суза. Юбилия 80 яштығы білен тәбрикләп. Йыллары бойлығы әті оғадымлары Татарстанның Йоңа Шишме районы Оқияр ауылында қолған. Әмине Гайфуллина шында туып өсе. Туған туфрағына мәхәббәт, балалық йыллары хатирәләре шиғырларында гәүделәнә. Ижатқа ашқын, шулай ук шиғри жанлы, заманасы өчен ғилімле әнисеннән күшкән. Әнейдә булғандыр ул. Әнейгел мінәжатлар оқып йөрейді. Әнейім менен бик ғилім еді, бик дини тәрбиеде алып үстік біз. Ол Құранны біздің тілге қайтарайды, тәржіме итәйді. Ғареб, фарсы, түрік тілләрі, 4-нче сыр жаны, ансы ауырақ берләді еді. Әней әйтә торған еді, ақыл, ақыл һәр нәрсеге баш дейіп. Біздің балачақ мөйінде һәр бір кіші білә соғыш вақытына тұру келді, әтейім соғышқа кетті, жеті бала қалды кәне білән. Ауылда тұрған вақытты шиғырлар жазып, район газетісіне бере едім. Есейіне едім шында шиғырларын шыға бастаса. Ханар ауылы ғойла құру, Удмуртияға кетіп түплену, балалар өстіру дәуірінде қалемді шетке қойып тұрға тұры келе. Милли хәрәкәт көтәрілә баштаған 90-шы елларда көңілінде қабат шиғырлар бірләнә. Олар ижада шыға баштаған татар газетісі битләрендә дүния күрә. Тәуге шиғырлары белән үк оқушылар күңелен яулый, ул язған юллар уйландыра. Шағыр Ринат Батталов әйтүенчә, рухи, илахи дәрәҗәсе белән әсир итә. Кендләшәләр, татар бердәм диләр, татар барда диләр, хатәр бар. Тетрәндерҙе мине татарларны бүлгәләргә дигән хәбәрләр. Тәүге сунау түгел, татар халкы. Тез чүкмәҙе ҡаннар төксәҙә. Тарих тағын сыный, уяу булыйҡ. Дауылланып жиллер иссәдә, тәнең буйлап татар қаны аға, уйлан, ішләт аңың, ирәгің. Милләтіңне тарқатырға берсәң, неге қолы сенің кирәгің? Жиңілергә түгел десәк әгәр, кішілі рухлар кирәк олчақта, ымтылыш та, тілек тә бір болса, ирішербіз уртак мақсатқа. Қолына қабат қалам алғанға шері қосыр екен, шығырлары дәфтер-дәфтер жиылған. Игілікті бауылары Әмин апаның юбилейіне оларына туплап шығарға болғанлар. Мұнда тұрмышында, әтияниің тұрында да, суғыш еллары тұрында да язылған шығырларың нөкіп, біз әр вақытта сұқландық та, сенің ашы тұрмышыма кейіндік та. Көңілімді менім жәйеші, жиынтыққа қызлары шынды есім бергенлер. Шиғри жанны әнейбізге бікті тұры келәдейлер. Ярар балалар, еңінні, мен шының қарлы қарметіні әмітті әйтмәген едім. Біз әнейнің сабырлығына, аның ішшенлігіне, аның оңғанлығына әр вақыт сықланып қарайбыз, әм әр вақытта аңырға шарға тұршабыз. Татар тілінде тапшырулар алып барға шақырғаш та, өзімні сынап қарарға дейіп келген едім. Жеңіл болмады. Ең бірінші шаратта менім әнейім ярдәмгә килде. Кайсы бер сюжетларны хәтта мин алар янына килеп, алар белән бергә язган очраклар да булды. Минем таянышым, ышанышым, терәгем әти белән әни иде. Биш бүлектә торган китапта Әминә Гайфуллинаның күпкырлы иҗаты чагыла. Шагыйраның туган ягына халкына булган ярату борчулары, балалары белән горурлану барысы да сыйган. Авыл турында безгә инде бик якын аның шигырьләре. Біз бір ауылдан, біз етінде, біз біздің туған ауылы, біз Ақияр торында, шығырлары бік мадур. Бізге барса да ашы. Бүтін кішілер ғаны чектір. Яссын ғына? Әйе, яссын ғына. Аңа тағын ижат ұңышлары тілі біз енді. Шылай, язып тұрсан, бізіне сейіндіріп тұрсан шығырлары білен. Әмина Ғайфуллина милли шараларда да һәр вақыт олғы рәтті шығырлары білен емісті. Оның сүзләрне язылған жырлар да бар. Дымлы көзләр исемлесе Зүлфәт Зиннуров башқаруында популярлық яуларға үлгірді. Әмин апаның бір туған сіңілі Ножия да оның кебек нішке көңілі екен. Апасының юбилейіне құттықтауларын рифмаға салған. Алым әлі қалам құлларыма, язым әлі изгі тілегім. Апаңның бит 80 жасы тула, сәлем жаз деп әйрәдім. Туғаннары балалары білән бір табын артында бәхетлі мезгілләрі Әмин апаның. Тұрмыш іптәші Харис ауы білән 4 бала өстіргенлер. Енді ұнықларының балалары бар. Тізден Әмина Ғайфуллинаның кітабы ижат яратқан оқушыларына да барып ирішір.
Узган чыгарылышларыбыздың бірісінде республикада оқ-қолфақ татар хатын-қызлары ұйышмасы турында айтып өткен едік. Яңа бірлік әкірлеп, милли ғұрып-ғадәтләребізді сақтауда өз үлесін кертуге тырыша. Башқаланың сауда-иқтисад кулияты уздырған «Гармония в многообразии» фестивалі қысаларында ұйышма татар халық ашы ғыбәдия пішіру бойынша ұсталық дәрісі уздырды. Қарайбыз. Шекшек кібі көк популяр түгіл, әмі ғыбәдия татарларда бейрем табауында болмай қолмай. Оны пішіру қотлаулырақ тұрды әлі, ішілігінәгіне де бірінші тір шимал ризық керек. Ошыл ұстасы Исия Мұхаммед шына бұйыл қызында оқ-қолфақ татар хатын-қызлары ұйышмасы ұздырған ұстаханада болған. Ғыбәдияны оңдырып шыру сірлерін шында үйреніп қойтқан. Хәмінді башқалар білінді ұртақлашырға риза. Сәуде иқтисад күлеетінде ұзған мастер-классқа студентларына жиылып қолмаған. Хәтті енді үлкен ештегі хүжабекелерді келген. Мүсеу арапа шыларының бірсе. Шырадыр егенді ғыбәдия деп дігі бәліш айтәлер енді. Ол шағында ғыбәдия деп әйтірлік түгілі ол, сенке онда көп әйбірлер юқ еді. Болса да алғалмаған бұдыр енді ауыр еллары әз. Енді кебітлерді керек әйбірні табу қиынлығы юқ, ұсталыққына тәләп етілі. Ижау татарлар аны дігі хәм үштірді жеміш білен пішірсе, традицион ғыбәдияға құрыт салына. Қыздырылған ірімшек бізінше еткенді, ғади тілді. Оны шунды еттіріп пішіріге керек. Өзімді әлі үш мәртебе пішіргеннен соң оңып жетті. Ғыбәдия тұшылығында ол қазында үйреніп қайтқан рецепт білен ясады. Оңға бір қап емшартылған оқмай, 300 грамм жылы сүт, 2 емірқа, бір қап шипіренің іштен бірлішін уақылап салды. Біраз тұз, хам шикер қым істеді. Әкірінгіне оны істеп езді. Біраз тұлы шалсын үшін қамырды шитке қойып тұрып, ғыбәдияның ішілігін әзірлеуге кірішті. Ұсталық дәрісіне келгендер Исия Мұхаммед шынаның әр сөзін, әр ішін қатырына сіңдіріп, көпілер ұйғызып табарды. Идея әне білен бірге пішіреміз. Идея ғыбәдия пішіргенім жоқ. Шоған қара мен мұнда келдім аны қараға. Традицион ғыбәдияның ішілігі қуатлы етіп салына бірінші қатқа құрыт, оның үстіне езім қышылған бір түрілген дүгі, аннары соры жеміш, хәмен күске қырғышта олған емірқа салына. Үстін қаплағаншы оқ мойыстырыға керек. Оқалфы қатын-қызлар ұйышмасы тарафынан бойынды екінші ұсталық дәрісі. Біріншісінде шек-шек пішіру сірлерін ашқанлар еді. Сұрап тұралар, олға табыда ұйыштырыға ісе әбізді ұйышма жетекшісі Алия Абдуллина. Тапшыруымыз ақырында Яңарыш газетінің сираттағы салына қысқаша көзету. Медицина қызметі көрсәту яқшырыр ма? Бұл сұрағы жауапыны екінші бетте табарсыз. Гранат депрессияға қаршы міне деген шара. Әуірліқлары білен бірге ұшағанда организмның гормональ халетін жайға салам. Әлегі жеміш тұрында толырақ етіп, 12-ші бетте оқи аласыз. Газета ұша, яқынлары қызына туған күндері, юбилейлары білен тәбіркілеу мүмкінлігі бар. Милли басмамызына оқығыз. Мұхтарам милеташыларыбыз бүгінгі мінаш олар еді. Келесі атнада шушы уақытта шырашырбыз. Сау болыңыз.